Оралда облыстық экологиялық биологиялық орталықтағы жануарлар мен құстар қауіпсіз жерге көшірілді. Орталық директорының орынбасары Гүлжайна Нұралиеваның мәлім еткеніндей, Шаған өзені жағасында орналасқан зообақта барлығы ірілі ұсақты 250 жануар, аң құс бар. Оның сөзіне қарағанда, ешкілерді, тауық, құстарды жеке ауласы бар үйлерде тұратын қызметкерлер алып кеткен. Тышқандар, маймылдар, сондай-ақ жылқы, пони, есектерімізді облыстық есту қабілеті бұзылған балаларға арналған арнайы мектеп-интернаттың гаражы мен қоймасына орналастырдық. Сонда барып қарап тұрамыз, деді Гүлжайна Нұралиева. Жалпы барлық жануарларды нақты орынға көшірдік. Тек қазір қытанда қалып отырған жыртқыш жануарлар, аю, пума және қасқырлар. Өкінішке орай оларды біз қазір қауіпсіз жерге апара алмаймыз. Себебі ол жануарларды апаратын бірінші жер болмады, және екіншіден оларға биік манағы қорғанатын қорғандар салынды. Және су басқан жағдайда оларды міндетті түрде тамақтандырып, қараусыз қалмайтындығын білеміз.